Сиқыршылар мағылдар үшін құпияда болудың орнына көшеде жүріп, не бір абракадабраларды жасау керек. Кім көреді дейсің терезден? Я наблюдала за ними целый день. Это самые ужасные маглы, какие только могут быть. Біздің еншімізде ең бағалы сиқыршылардың бірі бар. Оны өлердей қорғаудың орнына не істеу керек? Дұрыс, ит құсап қарайтын әңгідік отбасына табыстап аманат ету керек. Рахмет саған, Дамблдор. Маңдай шырамы қайда? А, міне. Есікте шот күлініп тұрып, 10 секундтан соң жоғалып кетеді. Мына кісінің кеудесінен түсініксіз сымдар өтіп жатыр. Кинода Гарри 1980 жылы туылған. Ал оның жасы 11-де болса, қазір 1991 жыл. Бірақ аулада тұрған Опельдерді 1995 жылдың заводынан әкеп қоя сапты. Дурсли отбасының үйі көршілердің гаражымен тақалып тұрып, 11 жыл өткен соң аралары азырақ болады. Биологтардан сәлем. Жорғалаушылар көздерін жұмалмайды. Өйткені оларда қабақ дамымаған. Не, Гарриға қарап тұрып, сүтқоректіге айналып кетті ме? Ал мына кадрда сол жылы мүлдем жоғалып кетті. Бірақ қазір қайтадан пайда болады. Несіне жетісіп барасың? Бәрібір ұстап алып қайттан қамақ қояды ғой, яки британдық ауырайына шыдай алмай өліп қалар едің ғой. Үкілер күндіз хат тасып ұшып жүргендері бір түрлі көрінеді. Орнына көгершінді қоя салса да болар еді ғой. Хаттағы дөңгеленген печать Вернан ұстаған кезде былжырап логотипке қарай ағып кетеді. Хатты жырту ыңғайлы болу үшін алдын ала қайшымен осып-осып дайындап қойыпты. Жерде жатқан хаттарды далаға шыққанда байқаймыз ба? Жоқ, бірінші сағызға таласып барып жан-жаққа қараймыз. Оператор қалтырап жаурай бастады. Әйтпесе үй сілкініп тұр деп ойлайын десем, жан-жағындағы заттар тып-тыныш тұр ғой. Гарри не үшін аспандағы хаттар тосып братар болып тұр? Әй, жерде толып жатыр ғой. Тоңқайғанға белің ауыра ма? Осыған дейін Дурсли Гарриға пофигистік көзқараспен қарап жүріп, оны сиқыршылыққа алмас үшін су ортасындағы шалашқа көшіп кетеді. Не үшін? Ол кімнің шалашы? Кімнен арендаға алды? Өкінішке қарай бұл сұрақтардың жауабын киноның аяғына дейін біле алмаймыз. Хагрид кеп Гарриді алып кетпегенде не болар еді? Дурсли отбасы өмір бақи осы жерде тұра беретін бе еді? Найзағайлар енді осылай дискотека болып жарқырамайтын шығар? Көріп тұрмыз Хагрид екенін. Кейбір жерінде Хагридті ойнаған актер дублераға ұқсап кетеді. Хагрид пен Гарри қайшы тұрған бастырманың қасымен бір рет өтеді, екінші рет өтеді, үшінші рет өтеді. Мына конверт Хагридтің қолында тұрғанда мыжы-мыжы. Ал гоблиннің қолына жеткенде үтіктеліп кетеді. Оливандер сонда барлық таяқшаны осылай тексере ме? Онда мына ресепшн қалай үшінші дүниежүзілік соғысқа айналмаған? Гарриға тиісті таяғын тауып бергенде эпикті кадрды жандандыру үшін төбеден біреу свет жағып, жанынан желдеткішті қоса салғаны бар емес пе? Әлбетте ол тағы мыңдаған таяқшаның ішінен үшіншісі бола қалады. Оның үстінен тура Волан-де-Морттың таяғына ұқсай салады. Гарри, я должен тебя покинуть. Твой поезд через 10 минут. Вот твой билет. Внимательно прочитай, это очень важно. Не ошибись поездом. Вокзалда мына бүлдіршіннің үстіндегі жүгімен тастап кеткенің болмады негізі. Уизли отбасын байқаусызда тауып алмағанда, керекті платформасын тауып алмай, кино осы жерден бітіп қалар еді ғой. Ой, киноны қоя берші, Роулингтің романы кітабы ашылмай жатып жабылып қалар еді ғой. Маглдар сиқыр жайында ештеңе білмеу керек, бірақ Хогвартсқа баратын жерді барлық маглдар көретіндей етіп вокзалдың қақ ортасына орналастырады. Логика. Ал мынандай жағдайда жанынан өтіп бара жатқан маглдар уақытша соқырлыққа ие болады. Не үшін бұлай пойызға отырады? Хогвартс басқа әлемде орналасқан ба? Егер ол біздің әлемде орналасса, онда пойыз қалай станциядан күтіп тұрады? Не ауадан пайда бола ма? Или маглдардың пойыз кестесімен ақылдасып алған ба? Олай өзінше болудың не керегі бар? Жай ғана кәдімгі станциядан елдің көзін таң қалдырмай, кәдімгі пойызға тып-тыныш отырып жылжи берсе де болады ғой. Не возражаешь? Все места уже заняты. Аха, бүкіл пойыз ауыз мұрны толып тасып жатыр. Ал Гарри Поттер отырған купе ғана бос болады, е? Терезден көрініп тұрған таулар өтірік. Негізі біле білсеңдер, Лондон табиғаты жазық жерде орналасқан. Джордж однажды попался со вкусом козявки из носа. Юности мне попалось со вкусом рвоты. Фу, естері дұрыс паналардың. Дені сау адамға небір бәлен дәмімен кәмпит сату қалыпты іс болып шықты ғой сонда, е? Студенты также могут привести с собой по желанию сову, кошку или жабу. Мына тізімнен Крисаның болатынын естімедім. Кажется, мы скоро приедем. Қайдағы прибываем, дала әлі жарық қой. Қарасай міне, қараңғыда келдіңдер ғой. Түнді келтіру үшін толған айды салуды ұмытпайық. Мальчик по имени Невилл потерял жабу. Нет. Қалай пойызда жоғалған Невиллдің бақасы келген жерінен табылды? Сонда не? Өз перронға секіріп түсіп, Невиллдің ізін тауып, көлді жүзіп, Хогвартстың текпешегінен пайда болды ма? Үлкен студенттер Хогвартсқа мына балмұздақтармен келді. Алайда қайықта олар бірге жүзбеген еді. Ал залға кіргенде барлығы жиналып отыр. Сонда үлкендер тихаря сыбырғышпен ұшып кетіп болған ба? Өлі, мына майшамдардың восктары еріп, дастархан мен бастарына ағып, тамақтарымен араласып жатыр ма кез? Гриффиндорға деп тағайындалған Гермиона оңға қарай беттей. Енді Ронды тыңдайықшы. Гриффиндор! Ай, қайда? Гриффиндор оң жақта ғой. Слизерин! Все злые колдуны волшебники заканчивают Слизерин. Слизерин ханшер факультет болса. Дамблдор қайда қарап жүр? Ай қарап жүр ма? Жұлдыз санап жүр ма? Слизерин! Шу
үшеу купеде отырып танысып алды, е? Үшеуден бір факультетке түспейтін шығар енді. Гриффиндор! Шляпа балмұздақтарын мінез қылығына қарап бөлетін болса, онда қалай әрбір факультетте үстелді бір келкі толтыратында етіп отырғызды? Гарри Ронның қасында отырған сияқты еді. Енді оның қасында Гермиона отыр. Следите, пожалуйста, за лестницей. Они любят менять направление. Хогвартстың қауіпсіздігі де пофигизммен ауырады екен. Баспалдақтардың осылай жылжитындығы аздай, оған шыға берістегі қорқынышты орманды, қауіпті ойынды, сыбырғыштан құлап түрлі жарақаттар алумен қоса, кез келген қуыстан топас құбыжықтар күтіп алуды қосып береді. Диплом алғанша аман шықсақ болды дейсің ба? Мяу МакГонагал адамға айналғанда, көзінде көзілдірік жоқ екенін көрдік. Бірақ келесі кадрда ұялмай очки пайда болады. Хогвартста тек сиқырлы ғылымнан басқа ештеңе үйретпейді. Осы жерде енді сұрақ. Мақсаты не? Магылдардың арасына барып, сиқырын жасырып, мектепке бармаған түк білмейтін топас болып, саусақ сорып жүру ме? Әріптер ұсақ шрифтермен жазылып жатып, ракурстың ауысқандығы оның табақтайлығына әкеп соғады. Бір сәтте біреуді басқа жаққа телепорттауға болатын сиқырлы әлемде, затты жай ұшатын құстарға жүктей салу керек еді. Керек болса, AliExpress-тің заттары тез жетеді ғой, олардан гөрі. Гарридің тура бірінші курсқа барған уағында, Гринготстан сиқырлы тас ұрланбақшы бола қалады. Не дейін емес, не кейін емес. Газеттегі мақаланы фильмнің шыққан жылмен шатастырып, 2001 жылды есепті. Олай болса, мына жерде Гарридің жасы 21-де болар еді ғой. Әрбір 4 үстелге 8 бірінші курстылар жиналатын болса, онда олардың саны 32 болу керек. Сыбырғыш пен шу алаңында не үшін 26, қалған 6-ы туалетте ме? Долгопупстың жатқан жері, компьютерлік графикасы құлаған жерінен 10-ға жылжып кетеді. Қаз ғана біреу құлап өліп қала жаздады. Сондықтан қалғандарын қараусыз тастап кету керек. Олар да құлап өлсін. Компьютермен келтірілген Драко шыққан кезде оқушылар айдалаға қарап қалады. Гарри мен Драко шыныққан шұқыштай аспанда қалай оп-оңай ұшып жүр? Бұл сыпырғышты қолдарына қазір ғана алды ғой. МакГонагал отырған кабинеттің терезесінде көлденең жатқан айқас жалпы планнан көрсеткенде болады, жақын планда жоғалады. Нам нельзя сюда заходить. Это третий этаж. Сюда запрещено. Егер бұл жерге кіруге тыйым салынса, онда не үшін есік аңқиып ашық тұр? Құлыптап жауып тастамай ма? Не үшін үш басты ақ түс жатқан погребтің есігін жауып тастамаған? Не үшін қалтаға салынбай сол есіктердің кілті сол есіктің қасында ұшып жүру керек? Жынды ма бұл сиқыршылар? Киноның ертерек бітіп қалғанын қалай ма? Факелдер кейіпкерлер қасынан өткен кезде ғана жану керек болса, онда соңғысы жетпей тұрып неге жана бастайды? Нерв шыдамады ма? Сендер есіктің дәл алдында жатқан итті енді көрдіңдер, ә? Бағаны ары қарап көрдіңдер ма? Үш басты құбыжық болғандығы айтайын, үш балақайға әлің келмесе. Гарридің артынан жол байқаймыз. Сәлден соң сол жерден газон өсіп кетеді. Оливер доппен күресіп жатқанда, артындағы сандықтың астында қозғалтқышы арқылы қозғалып тұрғанын байқап қоямыз. Міне майшам немен ілініп тұр. Түк те сиқырлы емес екен ғой мына әлемдерің. Тролль дәу қамалдың ішінде тура Гермиона жылап жатқан бөлмеге кірмейтін шығар енді. Той. Екінші кабинканың есігі ашық тұр, біресе жабылып қалады. Қабырға полға дейін жетеді, біресе оңай өтіп кететіндей көтеріле салады. Дубина тролльдің басына тигенде дүңк еткен дыбысты естиміз. Ал одан кейін еденге дыбыс сығылайды. Мына ойында доптың керек емес, егер тек снич тұстап алып жеңімпаз атану керек болса. Ойыншылардың аяқтары түсініксіз сымдармен сыбырғышқа байланған. Гермиона Снейкті басқа жақтан аңдып отырып, Гарри әуеде брейк алынайым дегенше, Лезли соның трибунасына келіп қатын шықылайды. Гриффиндор ойыншылары ендігі Гарриға көмекке келу керек еді. Соған қарағанда оларға бәрібір еді. Мына қызыл изолентамен оралған тростар болмағанда, сынық Гарриді газонның үстінен жинайтын еді. Хагридтің шашы қардан қағылған, ал келесі де қар басына жағылған. Көрінбейтін плащты киюдің мәнісі неде? Егер соның ішінен шам жағып көрініп жүретін болса. Қалай шам плащтың үстінен пайда болды? Гарри оны қазір ғана столдың үстіне тарс еткізіп қойды ғой. Бұл ересектерден бойы кіші болса да, плащтың ішінен бірдей биіктікте сығалайды. Снэп Квирреллді қай кезде қорқытады? Әрине, Гарри тура сол жерден өтетін кезде, тура сол сәтте қорқытады. Некоторые смотрели в зеркало, не отрываясь, и сходили с ума. Және сондықтан мен сол қауіпті бәлені есігін ашып тұрып сақтаймын. Кіріңдер, көріңдер. Сегодня вечером вы будете отбывать наказание с Хагридом. Он должен выполнить небольшую работенку в темном лесу. Логика өле бер. Оқушыларға түнерген орманға баруға қатаң тыйым салынады. Сондықтан жазаны өтеу шарасы ретінде қайда барамыз? Түнерген орманға барамыз. Оған қоса оқушыларды қараусыз жібере саламыз. Кім жақ қояды дейсің бұларды? Пырақтың басы мен бабайдың арақашықтығы біраз болып қалады. Сонда қара құбыжық қанды маса сияқты шлангымен сорып отыр ма? Погребтің есігін ашудың ыңғайлылығы соншалық, үлкен салмақты құбыжықтың тек қолын ғана жылжытуға тура келеді. Ал бүкіл денесімен жатып алғанда не болар еді?
Кобыжық оянған бетті шөуін жеп қойудың орнына, кішкене күте тұрып, Ронның иығына сілекейін ағызып, сосын басын әрбер шайқа бүріп, әйтеуір жеп қоймаудың жағдайын жаса бір бият. Иттің сілекейі бірер секундтардан соң кеуіп бітеді. Ал мына шөу астыға түскен соң, ол ит те аузын жауып, әр қарай нокаутқа түседі. Жердегі микрофонның көлеңкесін қайтамыз. Сыбырқыштың басынан төмен қарай бір таяқ тұрады да, секундтан соң жоғалады. Гермионаның джемпірінен ненің проводтары шығып тұр? Что нам теперь делать? Тақтайдан түсті, айналып өт. Қараларда екі пішін жоқ басында, бұлар қалайша бос орындарға тұра сал? Ал бұл жерден жалғыз адам қалай өтеді? Бір фигурасыз ойнай ма? Квирел іште жүр ма не? Сонда ол кілттерді тосып, ішке кіріп, құлыптап, сосын кілті құлыпталған есіктің арғы бетіне гаррилар тауып алсын деп ұшырып жіберді ма? Қалай? Одан да шелектің астына тығып, кірпішпен бастыра салғанын дегендіргеді ғой. Зұлым өзінің алтын жоспарларын қарсыластарына айтып тұрады. Соңына қарай түсінбестіктер арта түсті. Біріншіден, тас қалай бос қалтадан пайда болды? Екіншіден, егер аталмыш тасты айна беретін болса, онда үш басты ит нені күзетіп жатты? Ол уақытта айна мүлдем басқа жақта тұрған болса, Снэк не үшін Квиррелмен күресіп жүрді? Бос бөлмеге кіріп кетеді деп қорықты ма? Үшіншіден, егер тасты белгілі бір мақсаттарды орындау үшін алатындарға берілмесе, онда нағыз Квиррел сол тасты алу керек қой? Өйткені ол өзіне емес, Волан-де-Морт үшін алған болып шықты ғой. Міне саған, Волан-де-Морт Квиррелдің желкесінде отырған ба бағанан бері? Қой, ештеңе байқалмады ғой. Міне, шаштары көрініп тұр. Ал Эдинарапты артымен тістеген ба сонда? Біз көргенде бері қарап отырдық қой. Квиррел, не үшін қылқындырып жатсың? Сиқырыңды пайдаланбайсың ба? Квиррел, тас, міне жатыр ғой. Қолыңды созда, алда кетпейсің бе енді? Жас баламен күресіп, одан жеңілу деген енді? Мен білмеймін. Гарридің ұстағанынан қол күлге айналып кетеді. Ал мойнынан ұстаған кезде ондай фокустар жұмыс істемей ме? Человек, который хочет просто найти камень, находит его, но в корыстных целях его никому не найти. Это одна из моих самых блестящих идей. Идеяң құрсын, маңдай фигняларды қайталанбас үшін құпияларыңды енді өзіңнен басқа ешкім таппайтын жерге сақтасайшы. Гриффиндор получил кубок школы. Кубок алғанына Гриффиндордың қуанып жатқанын түсінуге болады. Бірақ қасында Коктевран мен Пуффендуй факультеті киноның біткеніне қуанып жатыр ма? Что здесь творится? Знаешь, это не худшее. Зачем ты могла меня застукать? Но на самом деле герой из меня никакой. Никакого крика и паники!